Қарағандылық спортшы Сенім Шахин Алматыда өткен ММА спорт түрінен жеңіспен оралды. Алғашқы кездесуінде талайды таңғалдырған спортшы енді келесі жекпе-жекке дайындықты бастап кетті. Pop MMA соңғы уақытта әлем бойынша танымалдығы артып келе жатқан спорт түрі. Көбінесе шоу элементтері басым көше жекпе-жегі мен бокс спортына қатты ұқсайды. Тамада елдері арасында белең ала бастаған жаңа спорт елімізге де жетті. Мұндай бәсекелер Алматы қаласында өтуде. Біздің де жерлестеріміз қапы қалмай жеңісімен қуантып жатыр. Солардың бірі Алматыдан жеңіспен оралған Сенім Шахин. Алматыға бір спорттан жарыс үлкен жарысқа жолдағы Қарағандымызды қорғап Нандай жарыста да. Соперникім Алматының баласы өте мықты. Құрық бойдан шығу жүйін бала. Бекі шоу драма дешеді ол, сол сияқты болды бойымыз. Ақырым Бекі Ерасыл құрық бойдан шығу жүйін бала. Өте мықты, талантты бала. Екімді жақсы бой көрсеттік қой, бір сөзім айтқанда. Жекпе-жек 2 минуттан 3 раунд бойы жалғасты. Жерлесіміздің айқын басымдылығы барлық раундтарда көзге оттай басылып тұрды. Бір сөзбен айтқанда қарсыласынан бір саты жоғары өнер көрсетті. Спортшыларға қолдау көрсетіп, мұндай жарыстар алдында өнер көрсетуге мүмкіндік жасаған қолдаушылар да баршылық. Менеджер Нұрсейіт Құдайбергенов үлкен спорттан қол үзген жігіттерге бұл екінші мүмкіндік алаңы дейді. Аллах қалауымен аман есен Алматы қаласына рух файтинг тұжырымына бар өнер көрсетіп қайттық Қарағандыдан. Қарағандының жауынгерлері жақсы өнер көрсетті. Бұл тұжырым спорттан ете қойып кеткен, болмаса ете спорттан шыға алмаған жігіттерге өз-өзін көрсетуге, ары қарай көрсетуге, өздерін өнерін дәлелдеуге үлкен бір мүмкіншілік деп ойлаймын. Алла қаласа, алда үлкен мақсаттар бар. Әлемнің басқа мемлекеттеріне шығатын мақсаттар бар. Мұнымен қоса қарағандылық Сұңғат Икрашев та аталмыш додадан жеңіспен оралды. Енді жерлестеріміз келесі жекпе-жекке дайындықты бастап кетті. Алда әлемдік ареналарда күтілуде. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Жандос Бақтұлы, Оксана Митюхина, Данил Заславский, 5-ші арна.